Құрметті тыңдарман, Даналар мектебі арнасын қолдап, тіркеліп кетіңіз. Ақымақпен достық құрып жетіспейсің, дананың берген уын қабылда, ақымақтың қолынан алтын алма. Өмірді дана секілді сүргің келсе, екі басты қағиданы жаттап ал. Әр нәрсені жегенше аш қалған дұрыс, әркіммен өмір сүргенше жалғыз болған дұрыс. Жұрттың бәріне бірдей дос боламын дегендер ешкімге де дос бола алмайды. Ей, көңілім, сыйлық күтпе бұл заманнан қараңғы, уақыт озар барлығына шаң қаптырып адамды. Дертің әр сәт күшейеді, ауырады тынымсыз, күткенменен мына уақыт емдемейді жараңды. Біреуге риясыз сену, оның қолына өз еркіңмен өткір қанжар ұстатқаның. Ол қанжармен сені қорғауын да, бауыздауы да мүмкін. Жас та өтер, бірте-бірте кәрі де өтер, баянсыз бұл жалғанның бәрі бекер, жаһанда мәңгі жасар жан жоқ сірә, кетеміз, кетті кетер, тағы келер. Әрекет етпей арманға жетуді ойлау, егін екпей оны жинаумен тең. Адамның санасы қаншалықты төмен болса, ол мұрнын соншалықты аспанға шүйіреді. Адам деген әлемнің анық бағы, түсінер мұны олардың данышпаны. Әділетті болу үшін алдымен мейірбан болу керек. Қазақ тілді арнаны қолдап, міндетті түрде тіркеліп кетіңіз.